Орталық майданның 60-шы әскері 6-шы гвардиялық атқыштар дивизиясы. 10-шы гвардиялық атқыштар полкының танкіге қарсы зеңбірекшілер тобының командирі Қойгелді Ауқадиев Ұлы Отан соғысына 1942 жылдың маусымынан бастап қатысады. 43-ші жылдың 23-24 қыркүйегінде орталық майданның 10-шы гвардиялық атқыштар полкының бөлімше командирі ретінде ерлігімен көзге түсті. Оның бөлімшесі Белоруссияның Гомель облысы Нижний Жары ауылындағы Днепр өзен арқылы өтеді және жаудың қарсы шабуылына тойтарыс беру кезінде фашистердің бірнеше танкісі мен зеңбіректерін, оқ-дәрі тиелген жүк автомашинасын жойып жіберді. Ол 1943 жылы 29 қыркүйекте шайқас кезінде қаза табады. Украинаның Киев облысы Иванковск ауданындағы бауырластар зиратында жерленген. ЦРУ жоғарғы кеңес төралқасының жарлығымен 1943 жылы 16 қазанда неміс басқыншыларына қарсы күресте көрсеткен қаһармандық ерлігі үшін кіші сержант Қойгелді Ауқадиевке қайтыс болғаннан кейін кеңес одағының батыры атағы берілді.